Demek 21-ci hesabımızda, 21-ci hesabımızda aytıp qoyibdi. 9, 10, 22 ve 25 sallarından özara neşe apvaysan jasau mümkün deydi. Osu sallardan paydalanıp neşe özara apvaysan jasauımızğa boladı. Özara apvaysan degenimiz qasırmanın içindegi iki sanda birdey sanga bölünbeytigin sallarga aytıladı. Demek orlarını almastırıp sallar özara apvaysanlar jasauımız kerek. 9 ve 10-du özara apvaysan kılsak boladı. Sebebi ikeu de birdey sanga bölünbeydi. 9 ve 22 de var. İkeu de birdey sanga bölünbeydi. 9 ve 25 var. Demek bu ikeu de bunların içinde ne desek boladı? Birdey sanga bölünetini yok da olum aytqanda. Keyingisi 10 ve 22-ni almaymız. Sebebi ikeu de 2-ге бөлініп кетеді. 10 ve 25-ті almaymız. İkeu de 5-ге бөлініп кетеді. Ахырында 22 ve 25'te alıp koyamız. Sebebi bu sallarda bir dey sanga bölünbeydi. Demek özara apvaysanlar jasadık. 4 tane özara apvaysan jasauımızğa bolatuğun eken. 4 eu degen jawap boladı. A variantı. Demek nomor 22-nji hesabımız nomor 15-nji hesabğa ұқсас. Onu aldıngı videoğa koyup көріп алсаңыз болады. Демек, кейінгісі 23-ші есабымызды айтып қойды. Екі санның көпаймасы дейді. Екі санның көбеймесі а көбейтілген б дегеніміз 294-ке дейді. Олардың ең үлкен ұлыма бөлушісі а һәм б санның ең үлкен ұлыма бөлушісі 7-ге. Бұл саллардың ең кіші ұлыма еселігін тауын деп қойыпты. Елей ба? Тең сұрау. Но К деген әріп. Ең кіші ұлыма еселігін тауамыз. Қалай тауамыз десе, мынандай бір формула бар. А көбейтілген Б дегеніміз. Ең кіші ұлыма еселік А, Б. Әмде ең үлкен ұлыма бөлушісі А, Б. Сол екеуінің көбеймесіне тең болады. Яғни ұлым айтқанда сол екі санның ең кіші ұлыма еселігімен ең үлкен ұлыма бөлушісін көбейтетін болсақ, ол сол санның өзінің бір-біріне көбеймесіне тең болады. Демек, әзір біздер А көбейту Б дегеніміз 294-ке тең 294-ті орнына қоямыз. Ең кіші ұлыма еселік бізде соны тауымыз керек. Ең кіші ұлыма еселік А, Б. Көбейтілген ең үлкен ұлыма бөлушіміз бізде де 7-ге тең. 7 мына тарапқа көбейту болып тұрды, мына тарапқа не өтеді? Бөлу өтеді. 294 бөлінген 7. Ең кіші ұлыма еселік А һәм де Б. Енді бөліп жіберген кезімізде ең кіші ұлыма еселігіміз неге тең болып қалады? 4-тен 2-ден 42-ге тең болады екен. Бұл А варианты. Сізден сол ең кіші ұлыма еселігін сұрақ қойып еді. Нөмірі 24. 24-те. Айтып қойыпты, дәстүрлі 30 дана натурал санның ішінде 6 саны менен өзара түп болған саллар нешеу деп қойды. Өзара апай болған саллар нешеу деп қойды. Бірден басылап 2, 3, 2 кете берсе 29-30-ға дейінгі болған саллардың ішінде 6 саны менен нешеуі өзара апвайсан бола алатынын тауып шығуымыз керек. Демек, кеттік. 6 менен 1 болмайды, 6 менен 1-ді алмаймыз. 2-ден басылуымыз керек. 6 менен 2 болмайды, 2-ді 1-дей санға бөлініп кетеді. 6 менен 3 болмайды, 6 менен 4, 2-ге бөлініп кетеді, 6 менен 5 болады. Одан кейін 6 менен 6 болмайды. Яғни өз ұсындай қып 2-ді 1-дей санға бөлінбейтін салларды тауып шығуымыз керек. 6 менен 6 мен 7 бола алады. 6 мен 8 бола алмайды. 6 мен 8 2-ді 2-ге бөлінеді. 6 мен 9 2-ді 3-ге бөлінеді. 6 мен 10 2-ге бөлінеді. 6 мен 11 өзара апвайсан бола алатын екен. 6 мен 12 бола алмайды. 6 мен 13 бола алмайды. Яғни 6 мен 13 болады. Одан кейін 6 мен
14 болмайды, 15 болмайды, 16 болмайды, 17 болмайды, 17 болады. 6 менен 18, 19 болады екен. 6 менен 20, 21, 3-ке бөлініп кетеді екеуді. 6 менен 22, 2-ке бөлініп кетеді. 6 менен 23 бар. 6 менен 23. 6 менен 24 келмейді. 6 менен 25 келеді ол. 6 менен 25. Одан кейін 6 менен 26 келмейді. 6 менен 27. 2-ді 3-ке бөлінеді. 6 менен 28. 2-ді 2-ге бөлінеді. 6 менен 29 келеді екен. 6 менен 30 келмейді. Демек нешеу бар десе, 1-еу, 2-еу, 3-еу, 4-еу, 5-еу, 6-еу, 7-еу, 8, 9. 9 данасы бар екен. 9 дана. Бұл С вариантымыз. Яғни айтқанда бірден басылып 30-ға дейінгі болған сандардың ішінде 6 менен өзара апай сан бола алатұғын 9 дана сан бар екен. Демек 25-ші есабымызда 36'ның натурал бөлушілері нешті? Яғни натурал бөлушілер саны, яғни НБС деген формуламыз бар еді, соған қойып жібереміз. Бұл қандай болады десе, 36'ны жеклейміз. Жеклеген уақытымызда 2-ге бөлеміз, 18 болады, 2-ге бөлеміз. 9 болады, енді 2 төсілгеннен кейін 3-ке бөлеміз, 3-ке бөлсек 3 болады, және 3-ке бөлеміз 1 болады. 36'ны жеклеген уақытымызда бұл 2-нің екінші дәрежесі, 2-ден 2-і бар, 3-ден де 2-і бар екен. 2-нің екінші дәрежесі һәм 3-тің екінші дәрежесіне тең. НБС дегеніміз ОБС-ға ұқсап кетеді. Һәр бір дәрежесіне 1-ді қосамыз. Мына дәрежеге 1-ді қосамыз. 2-нің 2 қосылған 1 һәм көбейту деп 3-тің де дәрежесіне 1-ді қосамыз. Сол уақытта бізден неше кеп шығады? 3 көбейтілген 3 кеп шығады. Бұл 9 деген жауапты береді ғой екен. Мына 2 қайықтан келді десе мында. Мына 2-нің дәрежесі. Мына 2-ні алып кеттің. Мына 2-нің дәрежесі. Мына 2-міз болса, мынаның дәрежесі. Егер мынау 3 болғанда, я болмаса 4 болғанда, мынау да 4 болатын еді. 3 болғанда, мынау 3 болатын еді. Демек 9 деген вариантымыз D варианты. Демек мына аралықта неше өзара түп саллар жұптығы бар дейді. Өзара апай саллар жұптығы бар дейді. Демек бірінші осы аралықтағы салларды тауып алуымыз керек. Мында 4 меш қаусырма болатын болса, 2 шетінде 4-ті де 8-ді де алып кетуге болады. Егер қазіргі жай простой қаусырма болатын болса, мына 2 шетіндегі санды алуға болмайды дегенді білдіреді. Демек мына аралықта 4 бар, 5 бар, 6 бар, 7 бар, 8 бар. Осы саллар бар екен. Осы саллар жәрдемінде өзара апай саллар пайда етуіміз керек. Нешеуін пайда ете аламыз? 4 пен 5. Өзара апай сан дегеніміз бірдей санға бөлінбеу керек қаусырманың ішінде 2 сан. Кейінгісі 4 пенен 6-ны пайда ете алмаймыз, 4 пен 7 керек, өзара апай сан болады, 4 пенен 8-ді пайда ете алмаймыз. Екеуді 2-ге бөлініп кетеді. Енді 5 пенен 6. Өзара апай сан, 5 пенен 7 өзара апай сан, 5 пенен 8-ді алуға болады өзара апай сан. Кейін 6 менен 7-ні алуға болады, 6 менен 8 алмаймыз. Одан кейін 7 менен 8. Демек нешеуін пайда етуге болады екен десе, 1-еу, 2-еу, 3-еу, 4-еу, 5-еу, 6-еу, 7-еу. 7-еу деген жауап болады. Соныменен бұл D варианты. 27-ші есабымызда біздерге мынандай салаларды беріп қойыпты. 8-дің n плюс 2-ші дәрежесі көбейтілген 12-нің n минус 3-ші дәрежесі. Көп айманың натурал бөлуші саны дейді. Мына көбейменің натурал бөлуші саны НБС-сы бізде 42-ге тең дейді. Болса N нешеге тең деп бізден N-нің мәнісін сұрап қойыпты. Ал НБС-да не қатынайды десе, мынау үлкен бір сан шығатын болса, сол санды жеклеп алуымыз керек. И сол санды жеклеп НБС-ын тауған кезімізде 42 шығу керек. Ал мына N-нің орнына қандай сан тұру керек 42 шығу үшін деп қойыпты. Демек кеттік. Мына тең 8-ді 2-нің 3-ші дәрежесі деп аламын мен. И қаусырманың сыртына n плюс 2 деп жазып қоя беремін. Көбейтілген 12-ні мен жазып алуыма болады. 2-нің квадраты көбейтілген 3 деп. N минус 3. Яғни 12-ні 2 бөлікке жаздым, 4 көбейту 3 деп, 4-ті 2-нің квадраты деп жібердім. Тең. Енді қаусырмаларды ашамын. 2 дәреже арасында қаусырма болатын болса, олар көбейтілетін еді. Мына 3-ті n-ға көбейтетін болсақ 3n плюс 6 көбейтілген. Енді 2-нің, мына 2-ні, мына n менен минус 3-ке көбейтіп шығуымыз керек. 2-нің 2-ші минус 6-ші дәрежесі. Мына 2-ні n-ге көбейтсек, 2-ні минус 3-ке көбейтсек,
Ondey başladı. Yani mana sırtındagı derece her bir her kaysının derecesine köbeytilet. İşinde qosulma içinde sanı. 3'tün 1-nji derecesi bolgan üçin n minus 3'tü 1'ge köbeytetin bolsak n minus 3'tün özü bolat. Endi bizde derecede bir kaqida bar edi. Tikarlari birdey bolatın bolsa, mana dereceleri qosulup ketet. Mana 2 tikar menen 2 tikar teng deyip derecelerini qosulup jiberemiz. 3n plus 6 qosulgan 2n minus 6 köbeytilgen 3'tün n minus 3'nji derecesi teng. 2'nin 3n'ga 2n qosulsa 5n boladı. 6n menen 6n'lar qısqarıp ketip 5n'nin özü qaldı köbeytilgen 3'tün n minus 3'nji derecesi boldı. Odan keyin jiklep boldık. Endi so jiklegen kezimizde sonun n-bisini qalay tapatın edik. Her bir derecesine 1'di qosıp jiberetin edik. N-bisini tapqan waqtımızda mındai qilip jiklep alatın edik. Sanı söytip 5n qosulgan 1 и мынаның дәрежесіне де 1-ді қосатын едік. N минус 3 қосылған 1. И n-бысын өзі тауып қойыпты, ол 42-ке тең дейді. Біздер қаусырманы ашып шығуымыз керек. 5n плюс 1. Мынаусы болады n. Мына екеуі алынып кететін болса, минус 2. Тең болады 42-ге. Енді қаусырманы ашып шығамыз. Қаусырманы ашып шығатын болсақ, 5n-ді n-ға көтетін болсақ, 5n-нің квадраты 5n'de minus 2'ye kutatın olsak, minus 10n, 1'de n'a kutatın olsak, plus n, 1'de minus 2'ye kutatın olsak, minus 2, e, ten 42'ye. Apoylastıramız, 5n'nin kvadratı, minus 10n, plus n, minus 9n. 42'ni bir jaqqa tartatın olsak, minus 42 olup ketedi, sonra mana minus 2'ye ol qosılıp ketip, minus 44 bolat. Ten ar jaq betten 0 bolat. Demek, енді мынау квадрат теңдеме, квадрат теңдеменің формуласы бойынша істейміз. N1, N2 тең болады. 9 плюс минус корен астында 81. Корен астында 81. И мынау плюс қылып жіберді, мына минус 4 көбейтілген, 5 көбейтілген 44. Корен жабылады, бөлінген 2 көбейтілген 5. Бұл болады 9 плюс минус корен астында. Корен астында общий саплайтын болсақ 961 ге тең болады ғой екен. Бөлінген асты беті 10. N 1-ші, N 2-ші тең болады кореннен шығарған уақытымызда. Көрініп отыр ма? 9 плюс минус кореннен 31 шығады ғой екен. Астында бөлімі 10-ға тең. Ал n1-ді табамыз. n1 дегеніміз бірінші қосуды орындап алатын болсақ, 9 қосылған 31 бөлінген 10. 9-ға 31-ді қосатын болсақ, біздерде 40 болады. 40-ты 10-ға бөлетін болсақ, 4 деген жауап шығады екен. Ал енді минусын орындаймыз. n2, n2-ні тапқан уақытымызда 9 минус 31 бөлінген 10. Алған уақытымызда қанша болады? Минус 22 болады. Минус 22 бөлінген 10-ымыз минус 2-тің 10-нан 2-ге тең болады ғой екен. Ал біздерден қазір плюс жауапты алуымызды сұрап тұрыпты. N дегеніміз 4 деген А варианты болады.